Қазақстандық компанияның атынан 244 адам Дубайда 7 күн демалып келдік. Бұл әрбір адамға, әрбіріңіз жасай алатын жұмыс. Біздің компанияның кереметтігі: біз өзіміздің тапқан бес алты баламызды көрші қалаға апарып қыдыртамаймыз. Келісеміз ғой? Біздің мұғалімдер қайда? Міне, мен де сіздей қарапайым мұғалім болған, бастауыш сыныптың. Біздің көп балалы аналар қайда? Сіздер сияқты көп балалы анамын. Кредиті барлар қайда? Төрт кредит, төрт кредитті жапқан бұрынғы ұстазбын. Сөйтіп, Глобал Трендке төрт кредитпен арқаланып келдім. Міне, енді бірінші Алла, екінші осы біздің қазақстандық компанияның арқасында осындай жетістікке жетіп, кредиттерден құтылып, жақындарымызға көмектесіп, Дубайға қыдырдық. 244 адам тек Елбасы ғана демалатын жерге барып, 24 каратты алтын қосылған кофеден ауыз тидік. Үнді мұхитының жағалауында «Мен қазақпын» деген өлеңге сол жерде қызметшілерге дейін биледі. Қазақстандықтар бүкіл Дубайды дүрілдетті. Екі қабатты корабльде жаңағы «Мен қазақпын» өлеңі, «Шаршама, сен шаршама» өлеңімен билеп, бүкіл Дубай дүркіреп, қол бұлғап тұрды. Міне, осындай біздің Қазақстанның компаниясы керемет. Сеніңіздер, келіңіздер, барлық жағдайыңызды жасау мүмкіндігі бар. Көріңіздер, оны айта берсек, біздің тіл байлығымыз жетпейді, мұғалім болсам да. Оны көру керек. Енді осы жерде отырған, жаңадан келген, сенбеген қазақтар, орындарыңыздан тұрыңыз да, тек алға, Қазақстан компаниясымен бірге, сенімді компаниямен бірге енді 200 емес, 2 миллионға барамыз Египетке.